Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев халық қалауымен қайта сайланғанда ең бірінші ауылды дамыту жөніндегі қаулыға қол қойған болатын. Мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы өнімдерінің аясын кеңейтіп, әсіресе балық және тауық саласына баса мән беру қажеттігін қадап айтқан еді. Жамбыл облысында құс шаруашылығы жақсы дамыған. Оған дәлел ретінде ет және жұмыртқа бағытындағы құс шаруашылығымен айналысатын шаруалар мен өңірде орналасқан құс фабрикаларын айтуға болады. Соның бірі Жамбыл ауданындағы аса даму десек, ол жайында арнайы тілшіміз Бақшан Советұлы айтып берсін. Жамбыл ауданы Көлқайнар ауылдық округінің аумағында орналасқан аса даму құс фабрикасы бизнестің жол картасы бойынша ашылған. Нақтырақ айтқанда 250 миллион теңге несие бөлініп, 2014 жылы құрылыс жұмыстары басталған еді. Ал 2017 жылы жұмыртқа бағытындағы тауықтарды жеткізіп, алғашқы өнімдерін де ала бастайды. Жылдан жылға фабрика ауқымын кеңейте түскен олар шетелдік құрал-жабдықтар мен жұмыртқаны өзі сұрыптап, өзі қуаттылығын анықтайтын озық технологияларды да іске қосқан. Бұл бізде яйца сортировальный склад болады. Бұл жерде барлық 4 корпус бізде Анаконда мен жалғанған барлығы осы жерге жұмыртқа осы анаконда арқылы келеді. Бізде оборудование, голландское оборудование моба сағатына 45 мың штук жұмыртқаны өзі сорттап, өзі латоққа салып дайындап береді. Фабриканың іске қосылуы жергілікті тұрғындары үшін үлкен олжа, жұмыс көзі болды. Қазір мұнда 50 адам еңбек етіп жатса, оның барлығы осы ауылдың тұрғындары. Соның бірі 5 баланың анасы Мария Айтбаева. Ашылғалы бері енді жаңа айтып отыр ғой пәлен жыл болды деп. Сол уақыттан бері осы жерде жұмыс істеймін. Енді оға дейін енді үйде отырған жоқ, мектепте неде жұмыс істеген. Одан кейін бос қалдық. Ал енді осы фабрика ашылғалы бері осы жерде қызмет жасап отырмыз. 5 жылдан бері жұмыстарын жандандырып, жылдан жылға ауқымын кеңейтіп келе жатқан фабрикада 360 мың тауық ұсталып тұрса, күніне кем дегенде 350 мың жұмыртқа алынады. Оны олар өңірдегі барлық сауда орындарына өткізіп, Жамбыл мен Алматы облыстарында отандық өніммен толық қамтамасыз етіп отыр. Күнде-күнде 30 тонна мен 35 тонның арасында жем жейді тауықтар. 350 мыңда жұмыртқа шығып атыр күнде-күнде. Мінекей, қазір барлығы жаңағы интернет арқылы өздерімен бірге келісім шартқа отырған, бүгінгі таңда ол тоқтап қалмайды. Өтіп кетіп отыр шығарғының бәрі. Енді жаңа ұпақ жұмының басында тұрған кезде айттық, тапсырыстар көп түсіп атыр. Тауық табыс көзі десек, жұмыртқа пайданың өзі. Олай болса, алдағы уақытта құс шаруашылығымен айналысушылар қатары тағы да арта түсері анық. Оған үкіметте баса назар аударып, қаржылай көмек көрсетуді де еселей түспекші. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.